Канадалық әйгілі джаз пианиношысы және композитор Дэвид Брейд Қазақстанға алғаш рет келді. Музыкант Астана опера сахнасында Ғазиза Жұбанова атындағы мемлекеттік шекті аспаптар квартетімен бірге өнер көрсетті. Өнерпаздар интернет арқылы танысқан, композитор көктемде Қазақстандық ұжымға бірінші жазған. Он написал в письме, что он у нас услышал, оказывается, в интернете, в YouTube. Ол бізге жазған хатында, біздің өнер көрсеткенімізді көріп, тәнті болғанын айтты. Сонымен қатар, бірге жұмыс істегісі келетін ниеті барын жеткізді. Жазбаларын жіберіп, өзінің композитор екенін айтты. Жазбаларын тыңдап көріп едім, бірден ұнады. Ұсынысына бірден келістім. Когда его произведения меня не зацепили, как говорится, мне очень понравились. Я сказал, почему нет, давайте. Композитор және пианиноша Дэвид Брейд Канаданың ең жоғары музыкалық сыйлығын үш рет еленген. Ол өз шығармаларында дәстүрлі музыкалық жанрларды үйлестіре алумен танымал. Оның фортепианалық квинтеттері Қазақстанда алғаш рет орындалды. Ал Ғазиза Жұбанова атындағы мемлекеттік шекті аспаптар квартетінің артистері үшін Дэвид Брейд жаңа туындысын арнайы жазып шыққан. Бұл Қазақстанға арналған шекті аспаптар квартеті. Бұл квартеттің бірінші бөлімі Қазақстанның аспанына арналған. Мен көптеген фотосуреттер мен бейне жазбаларды көріп шабыт алдым. Одан кейін жылқының сұлулығы мен құдіретін көрсететін екінші бөлім. Менің түсінігімше Қазақстан халқы үшін олар үлкен мағынаға ие. Үшінші бөлім табиғат, дала, таулар туралы. Ал төртінші мен бесіншіні жазуға халық музыкасы мен домбыраның үні шабыт сыйлады. Музыканттар Елордада ғана емес, Алматыда да бірге өнер көрсетті. Канададан Қазақстанға бағдарламасы елдеріміз арасындағы дипломатиялық қатынастың 30 жылдығына арналды. Отелло операсы Марин театрының сахнасына қайта оралды. 2022 жылғы жаңартылған премьера 1996 жылғы туындыға негізделген. Спектакль солистердің таланты мен тамаша дауыстарының арқасында қанық түстерге ие болып, жаңа қырларынан көрінді. Мұндағы Дездемонаның рөлін Хибла Герзмава, Отелло рөлін Арсен Сагоманян, Яго рөлін Владислав Сулимский сомдады. Валерий Гергиев музыкалық жетекші және дирижер қызметін атқарды. Театрдың мерейтойлық жылында Валерий Гергиев 1990 жылдары танымал болған спектакльдерді қайта сахналауды ұйғарған. Шекспирдің ескірмейтін пьесасы Отелло италиялық классик Джузеппе Вердидің артистерге өздерінің вокалдық қабілеттерін толықтай ашуға мүмкіндік беретін көрнекті туындысы. Елордалық өнер университетінде Еркеғали Рахмадиевті еске алу концерт өтті. Асыл аға атты музыкалық кеш белгілі композитордың 90 жылдығына арналды. Оның маған скрипкаға арналған концертін арнаған сәтін қуанышпен еске алам. Мен оны Ресейдің мемлекеттік симфониялық оркестрімен, дирижер Павел Коганмен бірге орындадым. Тіпті мелодия компаниясында жазбада жасадық. Еркеғали Рахмадиев симфониялық күйдің жаңа жанрын жасаушы ретінде танымал. Оның осы жанрдағы Дайрабай және Құдаша Думан атты оркестрлік шығармаларын музыкатанушылар композитордың ғана емес, бүкіл қазақстандық музыка өнерінің ең биік туындысы деп бағалайды. Ол 6 опера, оның ішінде Қамар сұлу, Алпамыс, Абылай хан, көптеген оркестрлік, вокалдық, хорлық, камералық, аспаптық шығармалар жазды. Композиторды еске алуға арналған концертке оның жұбайы Клара Рахмадиева да шақырылды. Все, что касается Ерекең, для меня очень-очень значимо. Тек бұл концерт қана емес, жалпы Ерекеңе байланыстының барлығы мен үшін ерекше маңызға ие. Елордалық филармонияға оның есімі берілгені, өтіп жатқан байқаулар, оның өз өмірден өтсе де шығармашылығы өлмегенін дәлелдейді. Его труда живет. Концертті ұйымдастыруға оқу ордасының студенттері мұрындық болған. Бағдарламаға Рахмадиевтің шығармаларынан бөлек Жұбанов, Брусиловский мен Ахмедияровтың туындылары енді. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 17 желтоқсан күні Абай атындағы театр қонақтары «Мәңгілік бала бейне» қойылымын тамашалай алады. 17 желтоқсан күні Теміртаудағы балалар мен жасөспірімдер театрының труппасы «Тот самый день» спектаклін көрсетеді. Ал «Бункер арт» орталығында «Блонди» қойылымы сахналанады.